сейтен сауытбеков көмек қызыл құмырсқаның суға кетіп жанталасып жүзіп бара жатқанын көрген көгершін оны өлімнен құтқару үшін мойылдың жалпақ жапырағын жұлып алып құмырсқаның алдына тастапты құмырсқа жан дәрмен жапырақтың үстіне шығып жайғасып уф деп демін алыпты біраздан кейін жел тұрып ол отырған жапырақ жағаға жақындапты шаршап шалдығып құмырсқа жағаға шығады көкжөтелдің емі көк кептердің қаны дегенді естіген бір қарт көкжөтелмен ауырған немересін емдеу үшін арнайы ау құрып сол көгершінді ұстап өзімді ажалдан арашалап қалған мейірбан досқа жақсылық жасау борышым деп бекінген қызыл құмырсқа илеуден көп құмырсқаны ертіп келіп әлгі қарттың аяқ қолын дуылдата шағыпты қарт кісі алғашында бір қолымен сипалап әлек болғанымен құмырсқалар шыдатпапты содан соң ол көгершінді қоя беріп жанталаса екі қолымен бірдей үсті басын сипалайды көгершіннің құтылғанын көрген құмырсқалар лезде ақ жым жылас жоғалыпты сонда барып қарт өзінің алданғанын бірақ ақ біліпті қызыл құмырсқа көгершінге осылай көмектескен екен балалар бұл мысалда барлық тіршілік иесі бір біріне көмектесіп отыратынын айтады және әрқашан мүмкіндігімізше көмек қолын созуға дайын болайық